Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Мұхамеджан. Достар, сіз көріп тұрған шығарсыз, мен необычный киімде отырмын. Достар, бүгінгі видеомның аты Back to School. Көріп тұрғандай, мен мына жақта дәптерлер, мына жақта заттарлар, оны позже көрсетемін. Біз видеоны созбай бастайық. Мен мынандай көп екі дәптер сатып алдым. Біреуі қазақ тілі, біреуі математика. Математиканы жеп қойдым бүкіл душыммен. Именно А4. Аружанға маған керек болады деп ойлады, бірақ мен білмеймін, өйткені мен сабаққа дайындалмадым. Өте күшті. Достар, кім сабаққа барғысы келмейді, сол лайк, комментарий, подписка басуды ұмытып кетпеңіздер. Точно. А, кстати, ұмытып кеттім. Мен необычный прикидта отырмын. Міне. Давайте мынандай нәрселерді көрсетейін бірінші. Достар, мынау, міне мынандай бар. Ол анандай кітап бар ғой, соның бетіне бүйтіп жабыстырып қояды. А мынау шпаргалка. Мен бұны өзім көрмеппін, бірақ Айша айтты. Блин, түсінбей қалдым осы кезінде. Давайте енді, мынаны ашайық та. Так, мен мына жақта ашу керек екен. Ай. Мен мына жақта бар екен ғой. Тупой екенмін ғой мен реально. Распаковка чек. Вау, вау, вау. Что за это красивый вещь? Так, давайте енді екі заттан бастайық. Ну, қабық па? Ой, мынау қалай? Дәптер мұқабы. Қап, достар, қап. Екі тал қап сатып алдым, 20 штук. Мә, достар. Так, бұл Абдиға баратын болсаңыздар, ояқтан пенал сатып алуға баратын болсаңыздар, бармаңыздар. Ояқта қыздардың наборлары көп, ну, бірақ олар нормальный емес. А вот бірінші, екінші класстарға уже нормально, достар. Если вы сендер бірінші или екінші класста болсаңыздар, ала беріңіздер. Біз ояқтан пенал сатып алмадық, таба алмадық ояқтан. Давайте енді мынандай. Мә, мектепке бармай мынаның атын ұмытып кеткенсің ғой. Сызғыш. Сызғыш, ё-моё. Сызғыш, достар. Мен сразу набормен сатып алдық. Міне мынау, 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 мынау. Ух. Мамма мия. Мамма мия, достар. Міне сишет етіп жатыр ғой. Міне мынау 4 бұрыш, ой, 3 бұрыш, 3 бұрыш, 4 бұрыш, мынау домалақ. Ну, наполовину. Бұны ашу керек па или ашу керек па? Өзім сосын істей саламын. Как обычно, достар, мен ойлаймын, барлығіне, ну, барлық сыныптарға емес енді. Бастауыштарға. Бастауыштарға мынау керек. Ой, сабаққа бару керек еді, оқу керек еді. Ташынан ұмытып кеткенсің. Карандаш қой, ә? Иә. Цветной карандаш. Бұл қанша түс бар екен? 24. Міне дұрыстап көрсетейінші. Міне, достар, мен аз аз зат сатып алдым. Лак. Ой, анандай сыз. Ой, ой, ой. Отмазка. Замазка. Отмазка деп айттым. Ана қыздар анандай ручка сияқты нәрсе алады да. Ал мен мынандай сатып алғанмын. Как они с этим пользуются? Как ты с этим пользуешься? Вот это кайфовый, видите? Достар, көрдіңіздер ма, анау әдемі жасайды. Ана қыздардікі. И то дұрыс жасамайды. Мен сатып алғанмын бұрында. Сол кезінде жасай алмады. А, бесит. Замазка. Так, енді неден бастасам болады? Ой, цветная картон. Кстати, достар, сіздерге бір нәрсе көрсетейін. Та-да-да-да! Так, вам. Мынау менің бұрынғым, мынау менің новыйым. Қайсысы лучше, как вам? Мынау такой серьезный, мынау да серьезный. Көк или жасыл. Менің ойымша екеуі де күшті. Бұл цветной картон көркем еңбек болатын шығар енді. Соған керек. Так. Мынау лак. Лакқа керек. Мына жаққа су құйып қоясың да. Краска. А, краскаға су құйып қоясың да. И потом өздеріңіз білетін шығарсыз, мен білмеймін. Білсеңіздер жазып кетіңіздерші. О, уже лакпен жасалып кетті. Достар, бұл қайшы, қайшы керек көркем еңбекке, ну, цветной картон енді. Неге сатып алдым, если оны кесе алмаса. Бұл зат маған қатты ұнайды. Енді мынандай нәрселерге бұл копибук. Не үшін керек екен? А, менде подготовка болады. Ол жақта, короче, ну, қалай түсіндірсем болады? Үй жұмысын сол жақта жасайсың. Үйде емес, ал мектепте жасап келесің, сосын барып сабақта сабақ оқи бересің, үйде рахаттанып отырасың. И мынау кофе. Кофе ішетіндер бар ма? Ішіп кетейік бір. Мынау қазақ тілі. А, кстати, мынау математикаға. Так, так, так. Енді кішкентай заттар қалды. Міне мынандай қара пасты. Ручка. Мынандай обычный. Ана бір рет мектепте бүйтіп жасап жатқан ғой. Өзіне апай, ей, тоқтат деймін. Тура сондай сияқты ручка. Бұл карандаш. Бұл обычный карандаш. Не простой сияқты бұл. Мынау не, мынау не? Стирающий бір нәрсе. Ластик, ластик бар. Мен мынандай тоже обычный карандаш, просто The Game деп жазылып тұр, просто. Білмеймін неге сатып алдым, бірақ сатып алдым. Мынау мопед. Не, мопед жазылып тұр. Атын ұмытып қала беремін. Мопед, короче, мопед деп қоямыз атын. Ал мынау не то клей. А, клей мынау, клей. Бұл ластик па? Мен иә, ластик. Бұл да мопед екен, мопед. Мопедті кім жақсы көреді, айтып кетіңіздер. Блин, мен 4-ші классқа көштім. Оданша хотя бы бірінші класста, бірінші классқа барғым келіп тұр. Мен вообще жауап білмеймін, даже таблицаны ұмытып кеткенсің ғой. Ё-моё, достар, осымен мен Back to School'дың заттарын бітіп тастадым. Осымен менің видеом аяқталды. Лайк, комментарий, подписка басып кетуді ұмытпаңыздар. Ал қош, сау болыңыздар.